Тесті нормадан артық жүктелген техникалар автожолдардың сапасын нашарлатып жатыр. Көлік министрлігінің мамандары осылай дейді. Олар трассалардың бойында бақылау жүргізіп, заң бұзушылықтарды жиі анықтайды. Жауапкершіліктен жалтарған жүргізушілердің кейбірі полиция қызметкерлеріне де бағынбай қашуға тырысқан. Рейд барысын көріп қайтқан тілшіміздің бейнематериалына зер салайық. Бұл Астана Қарағанды тас жолы. Бақылау бекетінде мамандар ауыр техникалардың әрқайсысын тексеріп жатыр. Арнайы құрылғылар көліктегі жүктің салмағын санаулы секундта есептеп шығарады. Соның нәтижесінде жүргізушілердің көбі тиісті талаптарды сақтамағаны анықталды. Я Бабатайдан шықтым, тас зауыттан келе жатырмын. Тас жүктеп қалаға. Вообще 30 тонна. А негізі қанша болу керек? 25 тонна. Енді штраф салады, не істейді? Машина өзімдікі, өзім төлеймін болдым. Алды бөлікке жүк шыққан жоқ, артқы бөлікке 16 тонна болады. Ал бұл жерде көрсеткіш 35 тонна шығып тұр. Барғалай жіберілмейді. Ал тексеріс барысын алыстан байқаған кейбір жүргізушілер бекетке жетпей аялдап, жүкті өлшетуден бас тартты. Қазір жүк көліктері жолдың жиегінде тұр. Комитет мамандары оларды жібермес үшін дөңгелекке арнайы жабдық тағып жатыр. Мінекей, ал жүргізушіні таппадық, ол мемлекеттік нөмірді алып кетіп қалған. Тиісті шара қабылдана бастағанын көрген жүргізушілер көлігін оталдырып қаша жөнелді. Тіпті полиция қызметкерлерінің ысқырығын да пысқырмады. Жыл басталғалы бері көлікке артық жүк тиеген 700-ден астам адам жауапқа тартылған. Қазір күре жолдарда 43 жылжымалы бақылау бекеті жұмыс істеп тұр. Алайда барлық ауыр техниканы тексеруге бұл жеткіліксіз. Сондықтан үкімет 2025 жылдың соңына дейін 220 автоматтандырылған өлшеу станциясын орнатуды жоспарлап отыр. Бұл шарамен біз ауыр салмақты автокөлік құралын жол жүруін бақылау мәселесін шешу, сонымен қатар орын алып отырған сыбайлас жемқорлық тәуекелдерін барынша азайту жоспарлануда. Яғни бұзушылықты онлайн автоматты түрде тіркеп, айыппұл адамның қатысуынсыз сергек қағидаты бойынша рәсімделенетін болады. 40 МРП-дан басталады, 1000 МРП-ға дейін. Қазірдің өзінде пилоттық жоба ретінде Астананың кіреберісіне 6 автоматтандырылған өлшеу станциясы қойылды. Оның көмегімен 21 мыңнан астам ауыр техника қалаға кірген анықталса, соның 15 мыңы тиісті талапты сақтамаған. Еркебас Магияров, Абдулхамид Бөлікбаев, 24 KZ.